көрермен эфирде Түркістан Ньюс облыстың айшықты ақпараттарымен таныстыратын Сымбат Нұрлан қызы, сурд аударма жасайтын Жанерке Әуелбек қызы. Кентаулық азаматша облыс әкімін саябақта серуендеуге шақырды. Есептік кездесуде Кентау тұрғындарының атынан сұрақ қойған азаматша жиыннан соң облыс басшысын саябақта сақталған тазалықпен танысуын өтінді. Сапасы сын көтермейтін тазалық мәселесі қала тұрғындары мен қонақтарына жауыр болғанда. Өз жауабында облыс басшысы тазалыққа әрбір тұрғынның жауапты екенін қоса атап, жауапты басшыларға ескертпелер де жасады. Сондай-ақ моноқалада білім саласы да жақсарып, мемлекеттік бағдарламалар қарқынды түрде жүзеге асып келеді. Түркістанның іргесіндегі кіші Швейцарияда тағы нендей өзгерістер бар? Алдағы сюжетте. Біз басымдықты қазір осы алдағы жылдары, осы жылдан бастап, келесі 5 жыл, 10 жыл, жалпы келесі жылда басым бағытын осы кәсіпкерлікке береміз. Себебі бірінші кезекте біз Кентау қаласын тәуелдігін, жалпы облысын тәуелсіздігіне қамтамасыз ету керек бюджеттен. Себебі мынау Кентау қаласында біздің облысымызда бәрі жоғы өзіміздің табысымыз 10%-ды құрайды. Бір жағдай болып қалса, қаржы бөлу керек болады, ал қаржы тапшы. Ал бізде республикана алған қаржыларым бар, мақсатты түрде бізге бөлінетті. Біз оны келген ақшаны алып, басқа мақсатта жарата алмаймыз. Сол себептен біз өзіміздің табысымызды арту керекпіз. Міне осындай жобаларды, кішкентай болсын, үлкені болсын, біз бұлардың бәрін қолдап, келешекте солардан түсетін салықты, солардан жасап жатқан жұмысшылардың барлығы ертеңгі күні бізге қосымша түсім болатын болады. Жалпы былай қарап тұрсаңыздар, Кентау қаласында мен кеше Мақтааралда және Жетісай аудандарында болдым. Ол жерде мынау жан басына шаққан табысы ауданның 200 мың теңгенің төңірегінде. Ал мына Кентауда 707 мың теңге екен 21-ші жылғы есебі бойынша. Бұл 2-3 есе, 4 есе жоғары екен ол аудандардан. Яғни бұның әлеуеті өте жоғары. Сондықтан біз өзімізге түсетін табысты көбейтіп, осы жұмыс орындарын көбейтіп, табыстарын көбейтіп отырсақ, бізге жан басына шаққан табысты асып отырады. Республика бойынша бізде жан басына шаққанда 4,5 миллион теңге. Республикадан бірнеше есе төмен бізде қазір. Бірақ біз осыған жұмыс істеу керекпіз, осы бағыт бізде басым бағыты болады. Әрбір әкімге келешекте біз жоспар беріп отырмыз. Жоспарға сәйкес әрбір әкім бізде облыс әкімшіліктің алдында өзінің жоспарын биыл қаншаға көтереді. Мысалы үшін әрбір ауданды қарасаңыздар, мен мәслихаттың секретары отыр бізде, Нұрал әбіш. Әрбір ауданда біз биылдан бастап кемінде 1 миллиард теңгеге өсіріп отырмыз өздерінің табысын. Тек қана мынау бізде Байдібек пен Отырар ғана бір 600 миллион теңгеден өсім бар, қалғандарын кемінде 1 миллиардқа өсіріп отырмыз. Оның барлығын бағана көріп аралап шықтық біз қалада. Мына аулаларын тағы басқа жұмыстарына соған қаржы жұмсауға мүмкіншілік береді. Алдағы уақытта қазір біз әкіммен алдын ала жасаған жұмысы бойынша 71 миллиард теңгеге 7 жоба іске асыруды жоспарлап отырмыз. Немесе қосымша тағы да 1,5 мың адамға жаңа жұмыс орындары ашылады. Бір екшеуін айтып өтсем, бұл жерде мынау Ансай кен орнының барит кендерінен барит концентратын өндіру жобасы, жобаның құны 12 миллиард теңгені құрайды. Іске асыру мерзімі 2024 жыл дейді, бірақ біз бұл кәсіпкерлермен кездескенбіз. Ол кәсіпкерлердің сұранып отырған инфрақұрылыммен қамтамасыз етіп беріңдер деп отыр. Инфрақұрылым бірақ 8 миллиардқа жуық, қателеспесем. Солай болды бізде есеппен. 12 миллиард инвестиция болса, 8 миллиардқа біз шығын жасап, инфрақұрылым жасап беру керек. Біз бұның бәрін есебін шығарып, орталықпен келісіп отырмыз. Өйткені біз облысымыз оның шамасы келмейді. Біз республикадан қолдау тапқан кезде сонда біз мынаны шығын жасап, инфрақұрылым жеткізіп береміз. Ал кәсіпкер 12 миллиардын салып, осы жерде жаңа жұмыс орнын ашады. Қазойл Энерджи, бұл да мынау кен байыту фабрикасын қалпына келтіру 24 миллиард теңгеге жоба жасалынып отыр. Қазіргі таңда 11 миллиард теңгеге мынау растаможканы жасап, құрал жабдықтарын әкеліп отыр. 2025 жылға дейін толық іске қосылады. Жұмысшылардың саны жаңадан алатын 600 жаңа жұмыс орындары ашылады. Мынау арнайы экономикалық аймақта мынау экскаваторный завод деп айтамыз, 35 гектары арнайы экономикалық аймаққа енгізілген. Сол жерге мынау түрік мемлекетінен келген инвесторлар өз үлесіміз қосамыз, 34 миллиард теңгеге алдын есептері бойынша.
қазіргі жерде ағымдағы жөндеулерді жүргізуде, және де олар өзі министрлікпен және бізбен жұмыстар жүргізіп жатыр. Келесі жылы егер де бәрі дұрыс болатын болса, осы жұмыстар да осы завод іске қосылатын болады. Және де 400 адамға жаңа жұмыс орны болады, салық төлейді, ол ертеңгі күні мынау қайтадан Кентау қаласының табысы болады. Сонымен қатар Кентау қаласында жаңа кәсіпорынды ашу үшін индустриялық аймақ құрылған. Аймақтың ауданы 39 гектарды құрайды. Индустриялық аймақ автокөлік жолдары, электр энергиясы, ауызсу, кәріз жүйелерімен қамтамасыз етілген. Жалпы құны 4 миллиард теңгеге 11 жоба орналасқан. 270 жұмыс орны ашылған. Сонымен қатар Кентау қаласында бағана айтқанда экскаватор заводында орнында, бұрынғы экскаватор заводында орнында 35 гектарға бізде Түркістан деген арнайы экономикалық аймақ құрылған. Ол да үлкен мүмкіншілік береді. Бағана келе жатып біз қарап шықтық. Энергия орталықтың жұмысымен танысқан кезде, сол жерде жасап жатқан жүйелермен танысқан кезде, соны алдынан экскаватор заводтан қарадық. Бірақ біз осы жерде мен сол келе жатып әкімге тапсырма бердім. Солардың иелерімен сөйлестім, ауласын сол жердегі нысанын, ғимараттардың барын ретке келтірсін. Ертең немесе қарадатын болсақ та, оларда қирап жатқан жерге келмейді ғой шүкір. Сондықтан оны да протоколға кірісіп қояйық. Қазіргі да ол аймақта екі жоба іске асырылған, бетон бұйымдарын шығару және қыш заводы жұмыс істейді. Ол жерде 3 миллиардқа жуық қаржы салған инвестиция, және де бір 80-ге жуық жаңа жұмыс орындары ашылды. Шағын және орта бизнес субъектілерінің саны соңғы 3 жылда 13% өсіп, былтыр 6500-ден асып, олармен 24 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Биыл Кентау қаласында қосымша 512 шағын және орта бизнес субъектілері тіркеліп отыр. Қала бюджетінің өзіндік кірістері артуда. 2022 жылы қаланың жеке табыстары 2 миллиард теңгені құраған болса, биыл 3 миллиард теңгеге жеткізу жоспарланып отыр. Яғни біз былтырмен салыстырғанда 1 миллиард теңгеге қосымша табыс табамыз деп жоспарлап отырмыз. Осы жерде біз мынау статистикамен және де 2021 одан 20 жылдармен динамиканы қараймыз ғой. 2021 мен 22-ге қарағанда 2 есеге жуық табыстар түсіп кеткен Кентау қаласында. Бірақ оны біз кейін зерттегенде анау Сауран ауданы бөлінгеннен кейін сол жақта табысы 22 жыл сол жақ түсетін болған. Содан кейін 22 жыл түсім бар. Бірақ биыл біз қайтадан сол 3 миллиард көрсеткішке жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Енді бұл не үшін керек? Біз алдын ала зерттеу бойынша жалпы облыста 141 миллиард теңге өзіміз табысымыз болса, соны зерттеген кезде бізде 50%-дан астамы әлеуметтік нысандар береді екен салық. Былайша есептеп қарасаңыздар, салық деген кезде барлығы ойлайды, мына жеке кәсіпкерлер төлейді деп. Жоқ, ондай емес екен. Бізде мынау мемлекеттік органдар, балабақшалар, мектептер, сосын больницалар, солардан түсіп отырған айлығынан түсетін салықтар солардың өзі 50% құрап отыр. Ар жағында 50%-ға жуық одан да төмен ол жеке кәсіпкерлердің төлемегі. Сол себептен бізде бірінші бағытта қайта қайта айтамын, сол кәсіпкерлерді қолдау, жаңа жұмыс орындарын ашу. Егер де ондай даму болмаса, ертең күні қиын болады, өмір бойы тәуелді болып жүреміз. Біз сол бағытты алып, соған жұмыс істеу керекпіз. Қала бойынша ауыл шаруашылығында жалпы өнім көлемі биылғы 6 айда 2,7 миллиард теңгені құрады. Кентау қаласы бойынша биыл 2,5 мың гектар жерді игеру жоспарланып, жоспар 100%-ға орындалды. Сонымен қатар президентіміз ауылдарды дамытуға ерекше назар аударып отыр. Оны өздеріңіз көріп отырсыздар. Бірінші кезеңнен бастап, президент болғаннан бастап, бірінші кезекте әрбір жолдауында осы ауылдың жағдайын туралайды деп, сондай бағдарламалар қабылдап, өздеріңіз білесіз, 2019 жылдан бастап ауыл ел бесігі іске асырылуда. Одан кейін биылдан бастап, былтыр соны пилот жобасын іске асырып, биылдан бастап ауыл аманаты сол жобаны іске асырып, барлық аймақтарға қаржы бөліп, осындай ауылды тұратындарға мүмкіншілік берейік деп. Себебі мынау өткен жылдары білесіздер, Алматы, Астана, Шымкент, Түркістанды жақсы қарқынды дамып келді. Енді кезек бізде ауыл жерлерге де көңіл бөлу керекпіз. Соларға мүмкіншілік беру керекпіз деп.
енді ауыл жерде тұрғаннан кейін бірінші кезекте олар әрине мынау ауыл шаруашылықпен айналысады. Сол себептен бізде ауыл аманаты бойынша біздің облысымызда 6 бағыт таңдап отырмыз. Бірінші бағыт мал шаруашылығы, өзім шаруашылығы, балық шаруашылығы, тауық құс фабрикасын ашам десе, және де кооперативтерді жабдықтау, және де әрбір азамат өз кәсібін ашам десе, соларға біз тағы да қаржы бөлеміз. 8-6 миллионнан 27 миллионға дейін біз қаржы 5-7 жылға дейін 2.5%. Бұндай мүмкіншілік болмаған ешқашан, бірінші рет беріліп отыр. Сондықтан мен білемін, Кентау ауданында да 2 ауылдық округтерді біз осыған қосып отырмыз. Бұндай мүмкіншілікті жіберіп алмау керек. Негізгі мақсат сол ауылдағы жерлерге жеңілдетілген несие беріп, соларды осындай табыстарын тауып, сондай мүмкіншілік беру. Бағана айтқандай, Түркістан бәрі жері дамыды, енді ауылды дамыту керекпіз. Бағана ауыл ел бесігі бар, ауыл аманаты бар, сондай бір дәреже беріп, өйткені даму бар жерде өздеріңіз білесіздер, білім бар және де табыс болады. Ал егер де даму болмаса, адам білімі де төмендеп кетеді, табысы да төмендейді. Ертеңгі күні ол азаматтар ол жерде тұрмайды, басқа жақ көшеді, қалаға көшеді, басқа да ертеңгі күні ауылдан бәрі көшу бастайды. Басым бөлігі қазір сол президентіміздің саясатына сәйкес бізде ауылдық жерлерді дамытамыз деп отырмыз. Жалпы 86 мүшеден құрылған кооперативтерден құжаттар қабылданды. Қазіргі 18 жоба 112 миллион теңгеге мақұлданды. 6-шы бағыт бойынша өз кәсібін бастау деген ол жерде қандай да бір кәсіп болса сіздерге мүмкіншілік береді. Текстиль жағы болсын, басқа да бір сварка жасаймын, басқа бір бұйым шығарамын десеңіздер де ол жерде шектеу жоқ, немесе парикмахерская ашамын десеңіздер де оған шектеу жоқ. Сол 6-шы бағыт бойынша өз кәсібін ашамын дегендерге сондай мүмкіншілік береді. Құрылыс жұмыстарының көлемі жеке сектор және бюджет есебінен былтыр 8 миллиард теңге құрады. Биыл 6 айда 4 миллиард теңге құрылыс жұмыстары жүргізілді. Өткен жылдың 6 айымен салыстырғанда 2 есеге өсіп отыр. Соңғы жылдары қалада бірқатар көпқабатты үйлер салынды. Астана мөлтек ауданында 10 тұрғын үй салынып, 600 отбасы баспанамен қамтамасыз етілген болатын, ол 2020 жылы іске асырылған. Сондай ақ нұрлы жол бағдарламасының аясында құрылысы 2020 жылы басталған, бірақ қаржыландыру болмай, бұл нысандар тоқтап қалған 5 үй. Биыл бір көп қабатты тұрғын үйдің құрылысын жалғастыру үшін біз 200 миллион теңге қаржы қарап бөліп отырмыз. Қалған үйлердің құрылыс мәселелері шешу үшін тиісті жұмыстар атқарылуда. Өйткені ол жерде жоба ескерілгені бар, тағы басқа, олардың бәрін нақтылап тағы да жұмыс барысын аламыз. Биылғы жылы Шұғыла шағын ауданында 377 тұрғын үй сапалы инфрақұрылым жүйесімен қамтылып отыр. Қалада тұрғын үй авариялық деп танылған 47 азамат тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін 451 миллион теңге бөлініп, пәтерлерді сатып алу жұмыстары жүргізілуде. Бағана біз неге бара жатқанда біз сол үйді көрдік. Ол жерде 47 азамат осындай апатты үйде тұрып жатыр, бірақ ішінде тағы да 12 біздің отбасылар сол жерде қалған екен, олармен де жұмыс істеп біз қаржы бөліп отырмыз, 451 миллион теңге. Соған қаржыға пәтерлерді сатып алып, соларды сол жаққа көшіру жұмыстарын бастаймыз. Жалпы қала аумағында 376 көпқабатты тұрғын үйлер бар. Соңғы 3 жылда жалпы 132 көпқабатты тұрғын үй күрделі жөндеуден өтті. Биыл қосымша осы күрделі жөндеуден, былайша айтқанда біз модернизация деп айтамыз, сол модернизация бойынша арнайы бағдарламамыз бар. Бағана осы жерге келерден алдымен ол жұмыстармен танысып өттім. Қосымша 55 сол көпқабатты тұрғын үйлерді модернизациядан өткізіп отырмыз. Сол жерде тұрғындармен кездескен кезде бізде өз тағы да қосымша өтініштерін айтып отыр. Бізге енді мынау үйлеріміз дұрысталды, аулаларға ойын алаңшаларын көп берсеңіздер деп. Оған бізде құжат дайындалып отыр. Егер де біз орталыққа беріп қолдау тапқан кезде, әрине біз оларды қолдауға дайынбыз. Соңғы 3 жылда 7 көпқабатты тұрғын үй аулаларына балалар ойын алаңшалары орнатылып, абаттандыру жұмыстары жүргізілді. 2023 жылы халық қатысатын бюджет жобасы аясында жергілікті бюджеттен 110 миллион теңге қаржы бөлініп, 4 аулаға воркаут, ойын және спорт алаңшасын орнату жоспарлануда. Қала аумағына кәріз жүйесімен тұрғындардың 78% қамтылған, кәріз
су тазарту станциясы мен су тазарту құрылымдарының құрылысына жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеу үшін мемлекет сатып алу рәсімдері жүргізілуде. Аталған жоба іске асырылған жағдайда қала тұрғындары 100% кәріз жүйесімен қамтамасыз етілетін болады. Енді кішкене кейбіреулер 100% деп біз өзіміз жоспар қоямыз, бірақ ол біраз ұзақ мерзімді алады. Себебі жеке меншік үйлері де бар, біреу қосылады, біреу қосылмай қалады, тағы да басқа мәселелер бар. Бірақ біз жоспарды 100% қала болғаннан кейін сол қалаға сәйкес болу керек барлық стандартқа. Сонымен қатар кәріз жүйесінің ағымдағы жөндеу жұмыстарына биыл 173 миллион теңге қаржы бөлініп, құрылыс жұмыстары аяқталып, биыл пайдалануға тапсырылады. 2022 жылы Кентау қаласы табиғи газға қосылып, бүгінгі таңда 14500 абонент қосылып отыр. Газ алуға мүмкіншілік бар. Қосылып, бірақ 14500-ге абоненттерге біз құбырын тартып, ар жақта біз агрессор соғып, бер жақтан жүйелерді бәрін жүргіздік 14500 абонентке. Бірақ қосылғанда 30%-ды ғана құрайды. 30%-ын да төмен керек десеңіздер. 4,5-ға жуық болды. Былтыр біз осында келген кезде 2000-нан сәл ғана астам еді. Бірақ оған белсенді осында отырған тұрғындарымыз, қаланың тұрғындары соған қатысу керек. Себебі бұл бірнешеу, біреулер көмір жағады. Бірақ көмірді білесіздер, енді тұрақсыз уақытсыз келіп жатыр. Былтыр биыл қыстың күні көмірдің бағасы 1-2 аптаның ішінде өсіп кетті, бағасы тұрақсыз болып. Және де экологиялық әсері бар, адам денсаулығына әсері бар. Сол себептен осындай газды өткізіп мүмкіншілік бергеннен кейін сол газға өтіңіздер. 1-2 мыңға жуық, қателеспесем, жеке үйлеріміз бізде мынау орталықтандырған энергоорталықтың ТЭЦ деп айтамыз, соның жүйесіне қосылып отыр. Оны да біз қазір қарап өттік, жұмысын жүргізіп отырмыз. Оны да тариф ертең өзгереді. Біз ертең күні оның бәрін басқаруға береміз, немесе жеке кәсіпкерлікке береміз. Ол жерде мынау антимонопольный комитетпен жұмыс істеп, олардың тарифі өскеннен кейін ертең сіздерге қиындау болады. Сол себептен қазір газ барып тұрған үйлерді менен өтініш, сіздерге газге қосылыңыздар. Ертең күні басқа біреулер қосылып, газдың қысымы жетпей қалса, сол кезде өкінеді кейбіреулер. Мынау газға қосылған дұрыс болар еді дегенде. Бірінші, үшінші кезең жүрген, қазір екінші кезеңмен біз тағы да 3,5 мың абонентті қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Осы жерде мына әкімге және осы әкім командасына мен тапсырма беремін. Осы белсенді халықпен жұмыс істеңіз. Мынау газды өткізіп бердік. Қаржы бөліп 14500 абонентке мүмкіншілік бар. Солармен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, не үшін мұны қосылу керек деген соның жұмысын жалғастырамыз. Бесінші жылу энергоорталығының қазіргі таңда тозығы 85%-ға жеткен. Оны өздеріңіз білесіздер. Қайта-қайта жылда проблема болады. 1932 жылы құрылған энергоорталық, яғни тағы да 9 жылдан кейін бұның жасы 100-ге келеді екен. Ал соңғы осына қайта құру жұмыстары 1956 жылы жүргізілген екен. Одан кейін тек күрделі жөндеумен ғана келген. Регламент бойынша күрделі жөндеу әрбір 5 жылда жүргізу керек, бірақ соңғы күрделі жөндеуіміз бізде 2012 жылы жүргізілген екен. Мұны яғни 11 жылдан бері өткізілмеген. Былтыр біз тез арада келгенде көбіріне және ағымдағы жөндеуіне бердік, бірақ өйтіп қыстан шықтық. Қазір біз бұнын қолға алып, тиісті қаржыларын бөліп, соны жұмыс істеп отырмыз. Оны кейін тағы да айтып беремін. Кентау қаласы білім сапасы бойынша облыста алдыңғы қатарда. 2021 ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы бойынша орташа балл 87 болса, былтыр 88 болып, биылғы осы тестілеудің қорытындысы бойынша 89 баллды құрап отыр. Яғни мына қарап отырсаңыз, жылман жылға динамика жақсы. Сол себептен осы жерде білім бөлімі басшысы болса, мен өзім рахметімді айтқым келеді. Рахмет сіздерге. Осы динамика арқашында бізде 10 көрсеткіш беру керек. Себебі олар біздің келешегіміз. Ертең күні бізді осы жерде қолайлы қартайған кезде келешек буындарымызға бізде қолайлы жағдай жасайтын осы жастарымыз. Балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қаладағы 27 мектеп, 33 балабақша қоршаумен бейнебақылау жүйелерімен қамтылған.
2023 жылы 23 мектепте қосымша 995 дана бейне камера орнату үшін 24 миллион теңге қаражат қаралып, мемлекеттік сатып алу конкурсы жарияланды. Біз биыл президентіміздің тапсырмасына сәйкес безопасная школа деп жобаны іске асырып, толық 100% облысымыз бойынша мектептердің қоршауларының бәрін орнатамыз, және де видео камераларын бәрін қоямыз. Сосын мынау смарт дабыл қақшы, оның ГЧП бойынша 8 миллион теңге бөліп тағы да оны қабылдап отырмыз. Одан бөлек турникеттерді 100% біз қамтамасыз етеміз, және де 1-4 сыныптарды 100% ыстық тамақпен қамтамасыз етеміз деп жоспарлап, қазір мына қыркүйек айынан бастаймыз деп оны жұмысқа алып отырмыз. Оған тиісті қаржыны жергілікті бюджеттен бөліп отырмыз. Сонымен қатар Рысқұлов атындағы мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Өздеріңіз білесіздер, елімізде жайлы мектеп пилот ұлттық жобасы іске асырылуда. Осы жобаның аясында Қаратау және Шұғыла мөлтек ауданында 1200 орнынан 2 мектептің құрылысы жоспарланып, 2025 жылы пайдалануға беріледі. Бұл да жаңа пилот жоба, жайлы мектеп деген, бұл мүлдем ерекшелігі бар, жай мектептерден бұлар екі ауысымда болады. Бұлардың тәжірибесімен сіздермен алдын кездескенде де осыны түсіндіріп өткен болатын, бірақ қайта-қайта түсіндіргім келеді, себебі бұндай мүмкіншіліктер болмайды. Қайта жылдан жылға бұлар жай мектептен бөлек, былайша айтқанда дарынды мектеп сияқты болады. Ол жерге келген балаларымыз өздері қайтадан шыққысы келмей, үйге қайтқысы келмейді. Бұл тәжірибе мына Астана қаласында болған, жеке меншік кәсіпкерлер осындай мектеп соққан, солардың нәтижесі бойынша 90-95 грантқа түсіп, олардың түлектері. Немесе мына шетелдегі жақсы сонда жоғары оқу орындарына түскен. Сол себептен біз осындай пилот жобадан 63-ін өтініш жасап, орталықпен келісіп, биыл 29-ын бастадық қазір, келесі жыл тағы да қалғанын аяқтаймыз. Сол 23, 24, 25 жылы 3 жылда біз бұлар болып аяқтап бітіреміз. Денсаулық сақтау саласы бойынша азаматтарды тексеруден 100% өткізу нәтижесінде Кентау қаласында онкология, жүрек және қан тамырлары аурулары саны төмендеген. Алдын алу жұмыстарының нәтижесінде жыл басынан бері ана өлімі жас өспірімдердің ерте жүктілігі суицид жағдайлары орын алмаған. Сондай ақ орталық аурухана мен қалалық емхана ұлттық аккредитациядан өтіп отыр. Денсаулық сақтау мемлекетте мекемелерінің материалдық техникалық жабдықталу 88% құрады. Алдағы уақытта жабдықтармен қамтамасыз ету жұмыстары жалғасын табатын болады. Кентау қаласы спортшылардың халықаралық, республикалық, облыстық деңгейдегі жеңімпаздар саны артып отыр. 2021 жылы 24 жеңімпаз болса, 2022 жылы 84, ал 6 айда 2023 жылы 67 спортшы жеңіске жетіп отыр. Жалпы қала аумағында 53 спорттық нысандар жұмыс жасайды. Былтыр Хантақ ауылында 2 спорт залы қолдануға беріліп, ауыл жастарын спортпен шұғылдануға жағдай жасалуда. Ағымдағы жылы қалада 250 орындық спорт кешенін құрылысына және Динамо стадионын қайта қалпына келтіру жұмыстарына жобалық сметалық құжаттамалары әзірленіп отыр. 2023 жылға ұлттық жобасы аясында 3315 жұмыс орны құрылып, оның ішінде 1464 жұмыссыз адам уақытша, 1851 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Былтыр әлеуметтік қызмет көрсету орталығы құрылып, 2023 жылдың наурыз айынан бастап қызмет көрсетуде. Аталған мекеме қазіргі таңда 110 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақтандыру мақсатында әлеуметтік дүкендер үшін 10 жер учаскесі бекітілді. Бізде қазір бағаны тұрақтандыру бойынша тек қана мынау Түркістан қаласында емес, Түркістан қаласында біз қосымша бір 10 шақты болатын ондай әлеуметтік дүкендер. Біз 50-ге көбейтіп отырмыз, және де олардың шаршы метрлерін асырып отырмыз. Ал мына қазір ендігі кезекте біз мынау Кентау қаласы Сауран ауданында қамтамасыз етеміз осындай әлеуметтік дүкендермен. Ол бойынша мына Түркістан әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен Кентау қаласы бірлесіп жұмыс атқарылуда. Жалпы Кентау қаласында 18 әлеуметтік павильондар салу үшін конкурс жарияланып, құжаттар рәсімделуде.
Кентау қаласында қауіпсіз қала бағдарламасы аясында 24 орынға біз 42 дана бейне бақылау камералары және 8 дана сергек камералары орнатылды. Биыл жаңадан 24 дана бейне бақылау камераларын орнатылатын болады. Осы жылы Айқала жобасы электронды қызметкер секторында іске қосылды. Кентау қаласы, Түркістан қаласының тәжірибесіне сәйкес соған сол сияқты 4 тұрғын секторына бөліп отыр. Қала тұрғындарының мемлекет орындарымен, қоғамдық ұйымдармен өзара іс-қимылы жасалуда. Секторларда өзекті мәселелерді дер кезінде құзырлы мекемелерге хабардар ете отырып, бюрократиясыз шешілу қамтамасыз етіледі. Мемлекет басшысы жоғары білікті IT маман даярлау міндетін қойғанын белгілі. Біз Түркістан қаласында және Кентау қаласында осындай робототехникалық мектебін іске қосып отырмыз. Жалпы біздің жоспар бойынша бірінші кезекте барлық аудан орталықтарында бастаймыз деп отырмыз. Мен олардың өздерімен кездестім. Жеке жас жігіттер, сондай белсенді жігіттер екен, бірақ оларға нысанды, тиісті ғимаратты бәрін дайындап беруге мен дайын деп оларға уәдемді бердім. Бір мәселе ол жерге мамандар жетіспеуші екен, ертең балаларымызды оқытуға. Сол мамандар ертеңнің жеткілікті болып жасап жатса, тек қана Кентау Түркістанда емес, біз бәрі аудан орталықтарын ашамыз, сосын ары қарай біз оны дамытамыз. Ол не үшін керек? Өйткені жастарға біз жаңа мүмкіншілік, жаңа таңдау беру керекпіз. Ертең жастарымыз ауылда өсіп, қайтадан ауыл шаруашылығымен айналыспайды, оларға жаңа бағыт, жаңа бір табыс көзін де көрсетіп беру керекпіз. Білімін алып, ары қарай өз кәсібін тартып кету керек. Ол бойынша бізде мына Түркістан қаласында қазір екеу ғана университет болатын болса, қосымша тағы да жекеменшік университеттерді шақырып отырмыз. Келіңіздер, бізден не керек, олардың бәрін жасап береміз деп. IT саласы бойынша және инженерлер дайындайтын салалар бойынша біз шақырып отырмыз. Бізде Индиядан келді, осындай жоғарғы оқу орнын ашамыз деп. Ол Кентау қаласынан сұрап отыр олар, бірақ біз олармен қарап отырмыз. Біз сұрап отырған мамандықты егер де беретін болса, онда олар Кентау қаласында жоғарғы оқу орнын алдын ала айтып отырған бойынша кибербиза қасыз дейді. Біраз оған келіспей, бізде мынау IT инженер дайындайтын мамандықты берсе, біз сіздерге соларға корпусын берейік, жатақханасын салып берейік, сіздерге қолдау көрсетейік. Екі жақты сонда келісімге келетін болсақ, сонда ашамыз. Егер де келісімге келмесе, біз ары қарай бұны тағы да жекеменшік немесе басқа шетелдің осындай жоғары оқу орындарын шақырамыз. Қазіргі таңда құрметті жерлестер, біздің мақсатымыз облысымыздың әрбір елді мекенін дамыту. Осыған орай назарды тек облыс орталығына емес, сонымен қоса қалған 16 аймағымызды көркейту, тұрғындардың өмір сүруіне қолайлы жағдай жасау біз үшін өте маңызды. Жергілікті әкім өз кезегінде қаланың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерін көтеруге бар күш жігерін жұмсау керек. Жаңа инвестициялар бағана айтқандай тарту керек, кәсіпорындарды ашып, кеншілер қаласында барлық мүмкіндіктері бар, соған тек қана біз бірлесіп жұмыс істеу керекпіз. Мынау қыстың қамын жазда ойла деп айтады, бірінші кезекте мынау қалаға мынау қысқа дайындығы бойынша оның көмірі бар, бағанағы жылу энергия орталығы бар, оның трассасы бар, және де мынау бізде Қазақ газбен бірге мынау газға қосылған станцияларын орнында пысықтау керек, мынау су жүйесі бар, оларды да дайындау керек, солардың бәріне назар аударуға және де біз өзіміз де былайша қарағанда апта сайын оны сұрап отырамыз. Біз дер кезінде бәріне дайын болу керекпіз. Биыл қаланы абаттандыру бойынша және де мынау күл қоқысты тазалау бойынша, ағаш отырғызу, гүл отырғызу бойынша біз соған көшу керекпіз. Биылдан бастап біз барлық аудан қала әкімдеріне, аудан орталығынан бастап, қаладан бастап біз осыны жүргізейік деп жұмыс жеткенше біз оны жылмен жылға күз болады, қыс болады, жаз болады, оны жүргізе береміз. Жақсы жерде, таза жерде ертеңгі күн балаларымыз өсетін болса, олардың мәдениеті де дұрыс болады, ертеңгі күн тәртібі де дұрыс болады, келешекті көзқарасы да жарқын болады. Оны біз әрбір аппаратте осындай қандай кемшіліктер бар аудандарда, қай жерде қандай күл қоқыстар тасталынған, солардың бәрін мынау суретке түсіріп сол әкімдерге көрсетіп отырамыз. Менден өтініш, сіздер де соны белсенді қатысып бірінші кезекте мына жастарды үйретіп соларға сондай күл қоқыс тастамаңдар,
егер де мәне бір қоқыстасын жәшіктер жетпесе, мәкімдерге айтынса, олар көп берсін, біз мұнау қамынан ұжыман дұрыстай, соман бірлесіп, біз қаламысты, аудамысты, ауламысты бәрін қазастай. Және де, қандай да бір кәсіпкерлер болатын болса, мен әрқашында есігім ашып, олармен бірлесі жұмыс істеуге, осы еліміз көтеруге, мен әрқашында дайынмын. Мені бағана айтып өттім ғой. Әрбір біздің қала әкім болсын, аудан әкім болсын, біз биылдан бастап келесі 5 жылға әрбір әкім өзі қазір қандай көрсеткіш бар түсімдер бойынша, енді жыл қанша оның өсім болады, 5 жылда қандай жетістікке жетеді, 2 есе, 3 есеге асырады, соларды егер де бұлар жақсы белсенді жасап отырса, мен бұларға келісім беріп отырмын, содан артымнан түскен бар, мен осы Кентау қаласына қалдырамын. Сонда табысы болса, өз еркі қайда жаратса, соған жаратсын. Сонда келісімге келеміз, ол әрбір әкімнің негізгі көрсеткіштерін біреуі болады. Ол валиға инвестор тартып жаңа жұмыс орнын ашу, және де мына ауылларды күтіп ұстап, көгерту, тазалау, сол салаларға да көп көңіл бөлеміз. Әрине, одан бөлек бізде өзімізде ауыл шаруашылығы саласы болсын, әлеуметтік саласы бойынша, білім саласында әрқайсысында өзінің көрсеткіштері бар, оның бәрін түсірмей отырып, бірақ қосымша біз бағытты мына Түркістан облысына әсіресе осындай бюджетке тәуелді болғаннан кейін біз бірінші кезекте цех, завод, фабрикаларды ашуға жұмыс істеу керекпіз. Сондықтан қандай да бір сіздерде бір ұсыныс, тағы да басқа бір өтініштер болып жатса, оған біз арқасында есігіміз ашық. Жаңа жөндеу жұмыстарына 4.4 миллион миллиард шығын есептелген екен, оның 3/8-і бөлінген екен. Енді осы жұмыстарға жаңағы бөлінген ақша кетеді ма? Жылдың аяғында тағы да 6 миллиард ақша қаржы жетпей қалып, тағы да бітпей қалып, осындай толыққанды бұл жөндеуден өтеді ма? Бұл жерге енді министрден бастап талай лауазымдандар келіп кетті. Мәжіліс депутаттарын өзіңіз 3-4 рет келіп кеттіңіз. Енді өз аузыңызда осы тетістің толыққанды жұмысын сіз қалай жеке бақылауыңызда екен, осы туралы айтып кетсеңіз, бөлінген қаржы қалай игеріледі, тағы да қаржы келеді ма, келмейді ма? Биыл сол жөндеу жұмыстары толық бітеді ма? Осы сұрақ. Бағана айтып өттім баяндамамда, 85%-ға тозығы жеткен қазандықтар. Енді 9 жылдан кейін біздің Кентау қаласының энергоорталығы 100-ге келеді екен. Енді масқара былайша айтсаңыз, соңғы күрделі жұмысы 2012 жылы жүргізілген екен, ал регламент бойынша 5 жылдан аспау керек. Әрбір 5 жыл сайын біз күрделі жұмысты жүргізіп отыру керек. Бірақ өкінішке орай ол жүргізілмеген. Биыл біз оған тиісті қаржы қарап отырмыз. Жылда біз қысқа 6 қазандықпен кіреміз. Биыл біз жоспар бойынша бірнеше бағытпен жұмыс істеп отырмыз. Бірінші кезекте тозығы жеткеннен кейін 2 қазандықты біз маусым басталғанша қайта құру жұмыстарынан өткіземіз деп жұмысын бастап кеттік. Мердігер анықталды, 2 қазандықты. Ол қайта құру деген, былайша айтқанда, былай сырты қалады, бірақ 100% жаңартылады ғой. 100% былайша айтқанда 2 қазандықты маусым қосылғанша бізде іске қосылады, жоспарлап отырмыз. Біздің жұмыс графикке сәйкес солай жоспарлап отырмыз. Тағы да 2 қазан қайта құру қолында басталып жатыр, оны жылдың соңына дейін жеткіземіз, бірақ ол жұмыс ендігі жылға өтпелі. Қосымша тағы да 4 қазандығымыз бар. 4 қазандықтың 2-іне біз бағанағы қайта құру жұмыстарын жүргізіп отырған мердігер оны ағымдағы жұмысын жүргізеді. Қалған 2-і бар, бағанағы 2 реконструкция тапсырылып, тағы 2-і ағымдағы жұмыс жүргізеді, жылдың соңына дейін 2 қосымша қазандық қайта құрудың ол да жоспарланып бітеді. Тағы 2-і қалып отыр, 2-ін біз ағымдағы жұмысына жекеменшік компания Бейгрупп деген, соларға өтініш жасап, меморандумға қол қойып, қазіргі таңда оларда бір 30-дан астам қызметкерлер жұмыс істеп жатыр. Өз басына бардым, қадағалап, жалпы бір 80-ден астам жұмыстар жүргізіп жатыр. Сол ағымдағы жұмыстарын олар толық мына 42 айдың соңына дейін бітіреді. 4 қазандық 42 айдың соңына дейін дайын болады. 2 қазандығымыз күрделі жұмыстан бізде маусым айына дейін, яғни ноябрьге дейін дайын болады. Қалған 2-і жылдың соңына кетеді. Тағы 2-і бар, негізі 8 қазандық бар, тағы 2-і келесі жылға өтпелі болады. Оған 100% бізде жергілікті бюджеттен қаржы бөліп отырмыз. Өзіңізге белгілі, Кентау қаласына тиісті
ауыл округтерінің көпшілік территориясы таулы аумақтар. Соған байланысты бізде енді ауыл тұрғындары мал шаруашылығымен айланысады. Бізге бүгінгі таңда жетіспей тұрған, көлделен бұл тұрған бұл жайын жерінің жетіспестігі. Соған байланысты осы облыс әкімі ретінде көмек қылышыңыз сұраймыз. Ол бойынша бізде өзіміздің жоспарымыз бар. Биыл 1 миллионнан астам, мен қателеспесем, мына жерде жер басқармасы отыр. Жер қатынастар бойынша басқарма. 1 миллионға жуықпыз қайтарамыз. 300 мың қайтару, 600 мың, 600 мыңнан астам бізде 700 мыңға жуық. Біз меморандумға жеке меншіктермен отырамыз, иә? Отырамыз, иә. Сөйтіп біз қажеттілікті қамтамасыз етеміз. Бірақ бізде биыл, мен білуімше, анау нелер өтті ме, өтпеді ме қазір? Сауран ауданының жерлері Кентауға беріп отырмыз ғой. Иә, ол бойынша шілде күні үкімет тарапынан қол қойылды. Қазір енді 30-шы шілдеде күшіне енді заңды. 30-шы шілдеде күшіне енді. Күшіне енді. Үкіметтің қаулысы шықты. Шықты. Қаулысы 14-шы шілдеде қол қойылған. Қазір бұл күшіне енді. Бұл жерде 75 мың гектар бізге Сауран ауданына қосылып отыр. Сауранның Кентауға қосылды. Біраз сұраныс болған осы мәселелер бойынша. Алдағы енді жұмысымыз да қынаш, қазір біз сол ауылдық округтерге бөліп, мына ортақ жайылым ретінде тіркеп береміз. Ертең ешкімнің қолында кетіп қалмас үшін. Бағана ағамыздың айтып отырған жер кіреді осы оған. Кіреді. Одан бөлек 6000 енді біз қайтарамыз жерді, гектарды. 6000-ы естіп отырсыз ба, иә? Көптеген жұмыс істеліп жатыр. Көше жөндеу жағынан да, мына көше кешенді жөнделіп жатыр, жоспарлық істеліп жатыр. Оған сіздің ұпаңызға рахмет. Сол мына Бүргем елді мекенінде кешенді жөндеу жұмыстарының ішінде бір көше қалып кеткен, Аманжолов көшесі. Маша ұзын көше емес. Тоқ көшеге аташы жөндеу жұмыстарын істеуге қосуға ықпал етсеңіз деп сұранамын сол. Бір көше. Сіздер білесіздер ме, 25 жылға дейін біз қанағатты жағдайдағы жолдардың үлесін 95%-ға жеткізу керекпіз. Егер де біз бағана сіз айтқандай жолдар жасамасақ, біз оған жете алмай қаламыз. Ол тапсырма, оған тиісті қаржылар бөлінеді. Сол себептен бізде әрбір ауданда, мынау республикадан бөлінеді. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бар, одан да бөлек жолға беріледі. Және де мынау әрбір аудан әкімі өз бюджетінен қосымша қаржы бөліп отырады. Аманжол көшесі бар ма, биыл сіздердің жоспарларыңызда? Біздің төңірегімізді шешеміз, кіргіземіз. Мынау ГЧП-мен 5 жылға келісімге отырылған екен, қай жылы отырды ол? 20-шы жылы басталған. 20-шы жылы бізде ГЧП-мен осы жолды жөндеу. Әрбір жерде мен осын қайта-қайта айтып отырамын. Егер де сіздің көшелеріңіз жасаған кезде, соның сапасына сіздер де қарап қатысып отырыңыздар. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, сіздің бүгінгі келуіңізді пайдаланып, біздің қаладағы бірқатар жылдардан бері шешімін таппай келе жатқан мәселелер бар. Соны жазбаша түрде жаздық. Енді нақты айтатын болсақ, ең бірінші кезекте полигон мәселесі. Солтүстік-батыста орналасқан Байылдыр ауылына жетпей, қазіргі таңда полигон орналасқан. Өткен аптада ол жерде өрт шығып, 2-3 күннің бойында қаланың тұрғындарына үлкен зардап алып келді. Сонымен қатар тазалық мәселесі. Сіздің келуіңізге орай бірқатар көшелер тазаланып қалды әрине. Мен бағана сөзіңізді бөлейін, кешірім сұраймын. Мына секретар мәслихатымен бірге екеуміз келе жатқанда мына қалалардың бәрі тазаланып қалды деп, мен бұрын істеген кезде де өзімде кішкентай неде өстім ғой, лауазымнан артында лауазымда болдым, әкімшілікте істедім. Әрбір басшы келгенде жол тазалана береді ма, сосын бір тұрғындар айтқан көбірек келіп тұрса бізге басшыларды жолымыздың бәрі тура болып қалады деп. Бұл дұрыс қой, енді әр үй қонақ күткен кезде де біраз тазаланып қалады. Алайда біздің қаланың осы тазалық мәселесі әсіресе әлеуметтік желілердің тақырыбынан күнде түспейді. Не себептен ол шешілмей жатқаны белгісіз. Әрине ол мүмкін жаңағы полигонның жағдайына байланысты ма. Енді сол мәселеге көңіл аударсаңыз. Енді үшінші мәселе ол біздегі қалада 3 парк бар. Кезінде осы қаланың әлемге даңқын шығарған кеншілер болса, солармен қатар коммуналдық саладағы қызмет еткен азаматтардың еңбегі өте зор.
Солардың арқасында біздің қала кіші Швейцария деген атағына ие болған. Өкінішке орай қазіргі таңда біздің парктердің жағдайы мүлдем сын көтермейді. Егер осы кездесуден кейін бір уақыт тауып, орталық алаңның қасында орналасқан саябаққа 10 минут уақытыңызды бөлсеңіз, проблеманың масштабына өзіңіздің көзіңізді жеткізер едіңіз. Кеншілер саябағын ол айтып жеткізуге қиын. Енді төртінші мәселе біздің балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру. Кезінде бізде Құшшада елді мекенінде 4 лагерь болған, ведомстваны болды. Одан өз ретіменен жекеменшілікке кетті. Қазіргі таңда трансформатор заводыменен жеке кәсіпкер Байсал Керімнің игілігінде отырған, қанша жылдан бері бос қирап жатқан лагерь, как раз президентский резиденцияның қасында тұр. Ол мәселе енді сол кәсіпкерлерден сатып алып, қаланың меншігіне қайтарып, екінші оның жағы бар, ол мүмкін кәсіпкерлер сатып жіберетін еді. Бірақ бір несі кедергі болып тұр, ол лагер орналасқан жер ауыл орман шаруашылығының меншігінде. Сондықтан, егер мүмкіндік болса, осы мәселеге өзіңіз назар аударып, осы мәселені көрсеңіз. Себебі қаладағы біздің жазғы демалыспен қамтылуға міндетті балдардың 10% қамтылып отыр. Соның өзінде Төлеби ауданында орналасқан лагерлерге барады, тендерменен ұтып алған лагердің жағдайы 20-шы ғасырдың жағдайында қалып кеткен. Сонда біздің балдар одан жақсы демалыс орны лайықты емес пе сонда? Полигон мәселесі бойынша, тазалық мәселесі бойынша ол бөлігіне байланысты. Қосымша айтсам болады ма? Жоқ, полигон дұрыс айтып отыр, өйткені полигон кезінде мына қаланың розоветр ескермей жоғары жақтан қойылған. Кеше 3 күн бойы өрт болып, бәріміз жабылып өшедік. Ол жерді біз қазір жер инспекциясына беріп, қайтару бойынша жұмыс жасап отырмыз. Сонымен қатар мына экология департаменті де айыппұл салды, сотқа берді, оның ішіндесімен қарап отыр. Жаңағы қаладағы единственный бір ғана компания, негізінде санитария. Біз қазір осыны тағы да қосымша компаниялар кірісек деп жоспарлап, сметасын жасап отырмыз. Полигон жабамыз. Компания қосыңыздар, бірақ көп жерде осы мәселе. Тендер өткізеді, соттасады, қалып қояды, тазалық қалып қояды. Тағы басқа сондай проблемалар туындап отыр. Бірақ полигонмен бізде мынау табиғат қорғау басқармасымен бірге жұмыс жасаңыздар, біз мынау ортадан немесе мынау Сауран мен Түркістан ортасында бір не жасаса болады ғой, қарастырып жаңа полигон розоветр қарастырып былай қарай кетеді төменде болып, бірақ сол жаққа орналастырылды. Тиісті қаржы керек болса мен қойып беруге дайын болған. Мынау тазалық мәселесі бойынша біз жылда космос съемкаларды алып отырамыз. Экология министрлігі соны жасап, әрбір облыс орталығына беріп отырады. Былтырмен келген кезде, күзді күні қараған кезде 400-ден астам ретсіз күл қоқыстар төгілген КамАЗ-мен басқамен облыс бойынша. Әрбір ауданда біз соларды анықтап, әрбір аудан әкіміне тапсырма бердім. Тазаландыр 100% тазаланды да, биыл жаршылықта тағы да алып көріп тексерген кезде 360-тан астам қайтадан пайда болды. Соның 70% қайтадан сол жерге төгілген. Ол жерде әкімшілікпен полиция және экология департаменті бірлесіп жұмыс істеу керек. Одан бөлек мына өзіміздің тұрғындарымыздың өзіне де менде өтініш. Ол бізде анау көрші мемлекеттен біреу әкеп тастап жатқан жоқ қой, бәрін жасап жатқан мына өзіміз. Бағана айтып отырсыз ғой, тазалық дейсіз. Мен мынау жетісайға барғанда да осы мәселені қойдым. Тазалық дейді да, хорошо, мен тазалықты акиматқа міндеттеп қоясыздар. Мен әрқашан да сіздердің өтініштеріңізді жерде қалдырмаймын. Бірақ оны ортада салып шешу керекпіз. Жергілікті халық пен әкімшіліктің ортасында. Бәрін әкімшілікке жүктей берген ол болмайды. Себебі мұны тазалық жасау үшін сол кезде былай алдын ала есеп бойынша 300 миллион теңге керек екен. Егер де осы азаматтарымыз, тұрғындарымыз сол күл қоқысты жерге тастамай, кішкене тазалық бір біріне талап етіп сөйтіп ұстап отырса қаланы, ол 300 миллион теңгеге біз бағана лагерь істеп берейік, немесе тағы басқа жер істеп берейік.
оны өзіміз саңа сезімін жастарды үйрету көріпіз. Біз сол бағытта жұмысты көріпіз. Бірақ енді көп күл қолыста сәттерге біз жәшін көп берек, бағанаға үнге талапты күшейтек, мердігерге бол бойынша мен өзімді бақылауымда бұл. Мен келген көшені ғана емес, мен аппарат басшы тұр, мен өз қызметкерлерім маған біліп отырып, апта сайын аппаратты біз тазалықты және актеу, кәсіплеу тағы басқалар. Егер де мен келгенде ғана тазаланатын болса, мен күнде келіп отырамын. Күнде келіп отырамын. Себебі әрқайсымыз өзіміз ауламызды қорлайды. Біз мысалы үшін қанша қаржы бөлсек те Кентау қаласына бюджеттен. Ешқашан қала тұрланбайды, мен сіздерге айтайын. Біздің бюджеттің қаржы бөлуге өзінің заңы бар, оның процедурасы бар. Біз барлық жерге бюджетпен қамтамасыз ете алмаймыз. Біріншіден оның өзінің шектеуі бар, екіншіден онша көлемде бізде бюджетіміз ешқашан жетпейді. Сол себептен екі мың шешім. Бірінші, біз өзіміздің тұрғындарға талап күшейту керекпіз. Енді көшені істемей ақ қой, бірақ өзін ауланды тұрла. Өйткені біз бюджеттен сені үйінді істеп бере алмаймыз. Жекеменшік үйдің төбесін актеп краспеп, воротасын краспеп, онда бізде бюджетте қаржы қаралмайды. Ол жағын өздеріңізге алсаңыздар, көшені біз өзімізге алайық. Сонда келісімге келіп, осындай жеке-жеке банк төрт секторға бөлісіз, төрт сектормен мынау түсіндірме жұмыстарын жүргізіңіздер. Тазалық бойынша. Паркті айттыңыз. Паркті мен осы сіздермен кездесуден кейін жеке қабылдауым болады. Содан кейін мен сізбен бірге барамын. Сізді күтемін. Келістік қой, а? Облыстан келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.